Ешқашан трендтен қалмайтын, бәріміз сүйсіне жейтін осы Наполеон торты, иә қыздар, соны бірге дайындайық. Енді қамырын дайындау керек. Алдымен салқын судың үстінен жұмыртқа, тұз, уксусты қосып, араластырып дайындап қоямыз. Одан соң салқын майды осылай ұнға езіп, оның үстіне жаңағы суды қосып, қамырымызды илеп аламыз. Қамыр өте жұмсақ болады. Холодильникке 10-15 минутқа салып алсаңыз болады. Бірақ мен холодильникке салмай, бірден 10 бөлікке бөлдім, 100 граммнан барлығы. Содан соң осындай жайып алып, үстін кез келген формада кесесіз. Ары қарай қызып тұрған пешке салып пісіріп аласыз. Енді заварной крем дайындаймыз. Жұмыртқа, қант, крахмал және сүтті қосып, баяу оттың үстінде осылай араластырамыз. Біздің жаңағы заварной крем дайын болған кезде асты бұрқылдайды. Содан соң сары майды қосып бір араластырып аламыз. Сосын суытуға жібереміз. Суығаннан кейін осылай сливкиді қосып араластырып дайындайсыз. Енді тортты жинауға кірісеміз. Әдеттегідей осылай 3-4 қасықтан жаңағы кремді салып, бір-бірінің үстіне жаңағы корждарды қойып, осылай жинап шығасыз. Үстінен сәл басуды ұмытпаңыз, себебі қатты көтеріліп бір-біріне жабыспай тұрады. Мен дәл осы торттарды 5 корждан жинадым, 2 торт қылып, сіз бірден үлкен бір торт дайындасаңыз болады. Мендегі мына жердегі диаметр 22 диаметрмен жасадым, бірақ Наполеонның коржы пешке салғаннан кейін 1-2 сантиметрге кішірейеді. Соған мән беріңіздер. Одан соң кез келген оформление жасап, осы қонаққа немесе дастарханға ұсынсаңыз болады. Міндетті түрде жасап көріңіз, дәмі өте керемет шығады. Ең сүйікті торттардың бірі дәл осы Наполеон. Ас болсын.